Армала шырты эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева, алда көретіндеріңіз. Жарынан 20 жыл бойы жәбір көрген әйел 6 баласымен бірге далада қалудың сәлі қалдында. Қарағанды мемлекеттік университетінің жатақханасының 7-ші қабатынан Моңғолия елінің азаматы құлап түсті. Облысымыз ауыл шаруашылығы ұшақтарын шығаруды тағы да кейінге қалдырды. Қаламызда жарынан 20 жыл бойы жәбір көрген әйел 6 баласымен бірге далада қалудың азақ алдында тұр. Шымкенттен остан бір апта бұрын туғандарынан қашып келген отбасы қазір жалғыз құрбысының үйін паналауға мәжбүр. Себебі бұл өмірде олардың басқа жақындары жоқ көрінеді. Ол жаққа қайтпаймын. Ол жаққа қайтатын болсам, тек менің бөлігім қайтсын. Осылайша 15 жастағы ұлты үйінен ғана емес, туған әкесінен де безіп отыр. Ес білгелі шешесін таяққа жыққан әкесінен ол, остан бір жұма бұрын Шымкенттен қашып келген. Отбасында мейірім көрмеген ұлты соңынан өсіп келе жатқан бауырларын алаңдайды. Ол жаққа қайтса, мейлі мен өсіп қалдымнан, нәсілгенін әңгін жағдайыны болады. Мен бала кезден көріп келатқан бұлардың да басынан өтеді, мен оны қаламайын. Қарағандының тумасы Ботагөз оңтүстік Қазақстан облысына осыдан 20 жыл бұрын келін болып түскен. Азапты өмірі сол күннен басталды айтуынша. Өрімдей 6 баласын шапанына ораған әйел ішімдікке тәуелді күйеуінің себепсіз сабап келгенінен алайды. Тағдыр таяғынан әбден мезі болған ол тіпті жарынан жыныстық зорлық көрдім дейді. Маған енді тек қана мен или өлуім керек ол жерде, или жынданып кетуім керек, или оны өлтіруім керек. Басқа амал қалмаған сияқты да. Елім атам екен деп кеп отырмын. Қазақтың кем байтақ жерінде баған табылатын шығар, бір үкіметін беретін шығар жәрдемін. Далада қалам ба? Жарымнан жәбір көрдім деген әйел туған жеріне жалғыз құрбысына сеніп келген. Үйткені көп балалы ананың басқа арқа сүйері жоқ. Бірнеше жылдан бері полициядан қайырым көрмеген Ботагөз жарымнан қашудан басқа амалым қалмады дейді. Ал тұрмыстық зомбылыққа жылғандармен айналысатын ұйым өкілдері көп балалы анаға қол ұшын созуға дайынбыз деп отыр. Біздің көмегімізге ондай әйелдер жиі жүгінеді, бірақ біз қазір оларды бір жатақханаға орналастыра алмаймыз. Өйткені 5 баламен бір жерге орналастыру қиынға соғады, бірақ шамамыз келгенше көмектесеміз. Шеттей бала шағасын алып кеткен әйелдің қайын жұрты әзірге оның қайда екенін білмейді. Тапқанның өзінде көп балалана қайта барғысы жоқ. Ал телеарна тілшілері болса, жан түршігер Ботагөздің тағдыры түзілмейінше тасадан тыс қалдырмайды. Мирамгүл Салқымбаева, Айдын Жаққан Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік университетінің жатақханасының 7-ші қабатынан Моңғолия елінің азаматы құлап қаза болды. Оқиға 19-ы күні түнгі сағат 10-дар шамасында болған. Жолдастарына келген Айболат Дамы студенттер үйі саналатын ғимаратқа қалай кірген әлі белгісіз. Оның нөмір бірінші жатақханасында мекендейтін жерлестер бар көрінет. Сол күні бөлмеде 5 студент жиналған. Терезе алдында отырған 21 жастағы азамат оның ашық екенін жабулы пердеден көрмесе керек. Әйнекке сүйенемін деп құлап кетіпті. 7-ші қабаттан түскен ол сол жерде жан тапсырған. Әзірге тексеру амалдары жүргізілуде. Окно было открыто. Терезенің ашық тұрғанын байқамаған, пердеден ұстап қаламын дегенде ол да үзілген. Қазір тексеріс жүргізіліп жатыр. Ал жатақханаға көптің бірі болып кіріп кеткен. Жаңа оқу жылы ғой. Бірінші курс студенті деп ойлаған болар қыз. Аймағымыздың кәсіп иелері ұлттық палата өкілдерімен бірлесіп, кәсіпкерлердің құқығын қорғауға байланысты мәселелерді талқылады. Жиын барысында жемқорлық, жер учаскелерін алу, құрылыс жүргізудегі кемшіліктер және басқа да бизнесті дамытуға келтіретін кедергілер қозғалды. Еліміздің экономикасы даму үшін орта және шағын бизнестің деңгейі шамамен 40%-ға дейін жету керек. Әзірге кәсіпкерлердің экономикаға қосып жатқан үлесі тек 17-18% ғана. Бұл көрсеткіш кәсіпкерліктің әлі де дамымағандығын дәлелдейді. Президент қанша жерден айтып жатса да, жергілікті билік өкілдері кәсіпкерліктің өркендеуіне толық жағдай жасап жатқан жоқ дейді ұлттық палата өкілдері. Облыста сол әкім де жұмысынан кетті, әкімнің бірінші орынбасары да кетті. Қала әкім мен оның орынбасары басы істі болды қазір. Жергілікті лауазымды азаматтар әлде де осы кәсіпкерліктерге толық бұрылып, білегін сыбанып, көмектесіп атқан жоқ. Кәсіпкерлер 2 жыл уақыт өтсе де Октябрь ауданында жанар жағармай бекетін ашуға алақандай жерге қол жетпей жүр. Сондай ақ Қарағандыда жерге сметалық жұмыстар жасау үшін тек қала құрылысы кадастрлық орталығының ғана мамандарына рұқсат берілген. Арғымақ шаруа қожалығының инфрақұрылыс жүргізуге арналған жобасы әкімшілікте бекітілгенімен жауапты басқармалардың арасында 2012 жылдан бері көшіп жүрген. Правовая
база неплохая. Кәсіпкерліктің заңдық тұрғыдан базасы жақсы, білікті кадрлары жеткілікті. Тауарға нарықта сұраныс бар. Жағдайы келіп тұрғанымен кәсібі дөңгелетіп әкетуге көптеген кедергілер кездеседі. Айналып келгенде елдің экономикасы төмендейді. Ол үшін жергілікті әкімшілік жұмыс істеу керек. Ал кәсіпкерлердің айтуынша, балық басынан шіріп жатыр. Түйінді түйткілдің барлығы жемқорлыққа келіп тіреледі дейді олар. Егер жемқорлық сонау жоғарыдан тыйылса, төмендегі ұсақ түйектер өздігінен шешілер еді. Енді ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен президиумы әрдайым атқарылған істерге бақылау жасап отырмақ. Ал заң жүзінде шешілмеген жұмыстар прокуратураға тапсырылады. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалы үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. 2012 жылдың 30-шы қыркүйек күні әділет саласының кәсіби мейрамы болып бекітілді. Осы күні Бауыржан Әбубәкір мен Салтанат Берденованың отбасында сәби дүниеге келіп, есімі мереке күніне орай әділет деп қойылды. Биыл бір жасқа толған нәрестені әділет саласының мамандары арнайы құттықтап, сыйлықтар табыстады. Туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ертең әділет үлкен азамат болсын. Әділет басқармасына, әділет департаментінің құрметті азаматы болсын, осы бастығы болсын дейміз. Бұл нәресте әділеттің ғана мерекесі емес. Барлық әділет басқармасының мейрамы болып табылады. Бірге келген баланы қамқорлықтарын алған бұл басқарма болашақта тұсауын кесіп беруге де дайын. Туған күн иесіне гүл шоқтарымен кішкентай болса да бірінші апта көлігі тапсырылды. Бір жыл бұрын Қарағанды қаласында туған жас нәрестенің атын әділет деп қойып, сол балаға бүгін міне біз әділет органдарының күніне қарсаң, және де туған күніне қарсаң баланы бүгін марапаттап, құттықтап отырмыз. Қазір бір жасар әділет еңбектеп жүріп, ата-анасының қуанышына айналған. Анасы Салтанат Берденованың келешекте заңгер, ел басқаратын азамат болса екен деп армандайды. Болашақта сол заңгер болсын деймін, өзіміздің әділет басқармасында бастық болсын деймін. Біз алдына қойған мақсаттарына жетсін дейміз, біздің армандарымыз іске асырсын дейміз. Әділет басқармасының мамандары сәбидің барлық жағдайларында, қуаныш пен қиындық кездерінде қасынан табылып, қолдан келген көмектің барлығын көрсетеміз деп отыр. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Асылхан Амантаев, бірінші қараған телеарнасы. Қаламыздағы нөмірі 39-шы мектебінде онлайн режимінде облыстық семинар өтті. Тілдер мерекесі аясында ұйымдастырылған шараға шаһарымыздың барлық мектеп ұстаздары атсалысты. Онлайн режиміндегі облыстық семинар жаңа деңгейлік курсты аяқтап келген ұстаздардың ұйымдастыруымен өтті. Осымен 2-ші жыл қатарынан өтіп жатқан шара мектеп жұмысының әртүрлі бағыттарын қамтыды. Аймағымыздың Балқаш, Жезқазған қалаларынан келген педагогтары өзара тәжірибе алмасып пікір бөлісті. Осы енді негізі мектебіміздің 10-нан артық мұғалімі осы деңгейлік курстарды өткен. Бұл курсты Кембридж университетімен бірігіп,
білімді педагогикалық білімді дамыту орталығы ұйымдастырып отқан жұмыс, бұны бүкіл республика бойынша өтіп отыр. Бірақ міне біз бүгін осындай үлкен конференцияны, семинарды ұйымдастырып отырмыз. 90-ға жуық ұстазы бар мектеп гимназиясында бүгінгі таңда 800-ден астам оқушы тәлім алып келеді. Мемлекеттік тіл саясатын дамытуға ерекше назар аударған білім ошағының ұжымы түрлі іс-шараларды жүзеге асыруда. Енді біз осы деңгейлік курсты аяқтап келген ұстаздар өзіміздің жаңа әдіс-тәсілдерімізді тәжірибемізді тарату мақсатында біз жаңа форматта қазір жұмыс жасап отырмыз. Бүгінгі облыстық семинарымыздың да негізгі мақсаты осы. Басқосуда мемлекеттік тілді дамыту және Қазақстан 20-да елу стратегиясын іске асыру жөнінде мәселелер талқыланды. Сонымен бірге онлайн семинарға жиналған 100-ге жуық ұстаз өздерінің баяндамаларын оқыды. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыз ауыл шаруашылығы шақтарын шығаруды тағы да кейінге қалдырып отыр. Аймағымызда индустрияландыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан маңызды жоба мемлекет басшысының қатысуымен іске қосылған болатын. Қазавиаспектр жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің авиациялық зауыты егістік алқаптарын химикаттармен өңдеуге арналған фермер 2 ұшағының алғашқы данасын 1 қазанда шығаруы қажет еді. Қаламыздағы Қазавиаспектр авиациялық зауытының директор Александр Ващенконың айтуынша, алғашқы ұшақтың шығуына басты кедергі уақыт тапшылығы болған көрінеді. Енді олар бұл олқылықтың алдын алып, қараша айында ұшақты шығарамыз деген алға басуда. Ал серіктес ресейлік фирма МВН компаниясы Қазавиаспектр зауытының үстінен шағым жазып, қылмыстық іс қозғауды талап етуде. Мердігер ұйымның пікірінше, жергілікті зауыт татарстандық зауытқа тиесілі МВН 2 фермер ұшағын заңсыз өз аумағында ұстап отырған көрінеді. Тіпті шығын көлемі 2 миллионнан астам теңгеге бағалап отыр. Осындай жағдайды бірнеше мәрте бастан өткерген Қазавиаспектр ұшақ зауыты әлі де болса алғаш ұшақты шығаруға асықпай отыр. Қарағандылық дзюдо спортының шебері Максим Раков Корея елінде жалауын көтерген 17-ші Азия ойындарында күміс жүлдеге қол жеткізді. Максим бірінші кездесуінде пакистандық Хусейн шахты таза жеңіп, жартылай финалда ирандық палуан Жават Махджобаны тізе бүктірді. Жерлесіміз бұл дүбірлі додада 100 келі салмақ дәрежесінде өнерін көрсетіп, ақтық бәсекеде монғолиялық палуан Найданнан ұтылып қалды. Сонымен қатар тағы бір қарағандылық спортшы Ержан Шынкеев қола жүлде үшін белдесуде жеңіліс тапты. Сарыарқа командасы жоғарғы хоккей лигасындағы кезекті жеңісіне қол жеткізді. Осы жолы кеншілер командасы қазандық Барс клубын 6-1 есебімен ойсырата ұтып, турнирлік кестеде 15 ұпаймен бірінші орынға көтерілді. Арқалық команда сапынан шабуылшылар Евгений Гасников, Эрикс Шевченко, Олег Ломака шайба авторлары атанып, өз командаларын алға шығарды. Енді жергілікті ұжым Қарағанды арена мұз айдынында бітіспес қарсылары өскемендік Қазцинк торпедомен 27 қыркүйек күні кездеседі. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар реті осындай болды. Егер де қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.